Сауранның туризмін дамытуға ден қойылмақ. Орта ғасырдан сыр шертетін тарихи қаланың орны кімді болмасын қызықтырар анық. Аймаққа жұмыс сапармен барған облыс башысы бұдан өзге ауданың инфрақұрылымын дамыту арқылы инвестициялық өсімді артыру жайында қозғады. Облыс әкімнің саурандықтармен былтырғы кездесуі нәтижесінде бір қатар мәселе шешімін тапқан. Яссы ауылдық округының интернет желісінің нашарлығы туралы шағымға байланысты Еңбекші Дихан елді мекенінде Билайн кисель операторының 4G стандартын қолдайтын жаңа станциялар орнатылған. Былтыр Сауран ауданында өнеркәсіп өндірісінің көлемі 8,1 миллиард теңгені құраған, яғни өткен жылмен салыстырғанда 17%-ға артып отыр. Аудан құрылғалы бері 26 миллиард теңге инвестиция тартылған. Өткен жылдың сәйкес кезімен салыстырғанда 2%-ға артқан. Оның ішінде 20 миллиард теңгесі жеке инвесторларға. 2022 жылы жалпы құны 3 миллиард 429 миллион теңгені құрайтын 4 жеке инвестициялық жоба 384 жаңа жұмыс орны іске қосылды. Жалпы жергілікті биліктің ең басты мақсаты тұрғындардың өмір сүруіне қолайлы жағдай жасау және де осы өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуын жақсарту. Мемлекет басшымыз өздеріңіз білесіздер, Қасым Жомарт Кемелұлы 2021 жылы 12 наурызда өз жарлығымен жаңа аудан құрылуы бойынша қол қойып Сауран ауданы құрылды. Міне 2 жылға жуық уақыт өтті. 2 жылда Шорнақ елді мекені болып орталығы белгіленіп, қазір осында орталықтың құрылысы жүргізілуде. Сіздермен алдыңғы кездесуде былтырғы жылы екі кездесу болған, екі кездесуде 24 сұрақ көтерілген болатын, 24 сұрақтың 12-сі шешім тапқан, қалған 12-сі шешілу үстінде. Мынау бірінші Қазсушар мемлекеттік мекемесінің Түркістан филиалы теңгеріндегі ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің егістік алқаптарына қажетті ағын судың тарифтерін бағасы туралы мәселе көтерілген болатын, соған 251 теңге деп белгіленіп отыр. Яссы ауылдық округінде интернет желісі нашарлаған болатын. Осы мәселе бойынша Яссы ауылдық округі Еңбекші Дихан елді мекенінде Билайн кисель операторларын 4G стандартын қолдайтын және жаңа станциялар орнатылды. Егізқара елді мекеніне баратын жолын жөндеу мәселесі көтерілген болатын. Бүгінгі таңда аталған жолдың жұмыстары толық аяқталды. Оранға елді мекенде электр қуатына деген қажеттілікті шешіп беруді сұраған болатын. Бүгінгі таңда электр қуатымен қамтамасыз ету мақсатында 4 дана трансформаторлар орнатылды. Биыл құны 6,3 миллиард теңгені құрайтын 6 жеке инвестициялық жобаны іске қосу жоспарланған. Нәтижесінде 195 жаңа жұмыс орны ашылады. Ауыл шаруашылығында 87 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, өсім 1,7%-ды құрап отыр. Өткен жылы 34 шақырымды құрайтын 18 көшені жөндеуге 1,5 миллиард теңге бөлінген. Нәтижесі қанағатты жағдайдағы жолдар үлесі артты. Ауданда құрылыс жұмыстарының көлемі 4,3 миллиард теңгені құрап, 34%-ға артқан. 30 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліп, құрылыс көлемі 44%-ға ұлғайып отыр. Қазіргі таңда Сауран ауданында 5 мемлекеттік орган ғимаратының құрылысы жүргізілуде. Сондай-ақ биыл құны 6 миллиард теңгені құрайтын 6 жеке инвестиция жобасы бойынша іске асырылады деп біз күтіп отырмыз. Дегенмен де бұл 6-ауды біз өте төмен көрсеткіш қойылған деп есептеп отырмыз. Ауылдан әкімдеріміз тапсырма береміз. Бұл бойынша белсенді біздің облыс тиісті басқармалармен жұмыс істеуге. Себебі Сауран ауданының әлеуеті өте жоғары, облыс орталығына жақын болғаннан кейін және де көптеген инвесторларымыз келіп отыр. Түркістан қаласында жері бар, бірақ дегенмен де қолайлы жерлер бізде Сауран ауданында бар. Сол себептен 6 жеке инвестиция деген ол өте аз, бірақ дегенмен де осы бойынша біздің тиісті басқармалармен жұмыс істейміз. Ауыл шаруашылығында 87 миллиард теңгеге өнім өндіріліп, өсім 1,7%-ға артып отыр. Егіс көлемі 42 мың гектарға жетті. Көктемгі дала жұмыстарын жүргізу үшін мемлекет тарапынан ауданға төмендетілген бағаммен 2,5 мың тонна дизель отыны бөлініп отыр. Сонымен қатар жалпы шаруалардың сұранысын ескере отырып, агро шаруашылығын субсидиялауға 7,6 миллиард теңге қаралды. Сауран ауданында алдыңғы 2 жылда құны 23 миллиард теңгені құрайтын қосымша бағана 6 инвестициялық жобаға ауыл шаруашылығы бағыты бойынша 9 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр.
құрылыс жұмыстарының көлемі 4-3 миллиард теңгені құрап 24%-ға артып отыр. Оның себебін өзіңіз білесіз, аудан ашылып, аудан орталығы болғаннан кейін біраз жаңа жобалар іске асырылды, соның есебінен 24%-ға асып отыр. Сауран ауданында 5 мемлекеттік орган объектілерінің құрылысы жүргізілуде. Бағана айтқандай, бізде бірінші кезекте әкімдік, прокуратура, ұлттық қауіпсіздік комитеті, аумақтық органдар, ішкі істер басқармасы, ғимараттардың құрылысы және инженер инфрақұрылым құрылысы. Келесі осындай кездесуімізді мен ойлаймын, бізде әкімдікте өткіземіз деп. Табиғи газбен қамтамасыз етілген елді мекендердің жалпы саны 11 немесе 35%-ға жетіп отыр. Биыл қосымша 4 елді мекенге газ жүргізу жоспарлап отырмыз. Ауданның 18 көшесін жарықтандыру үшін бюджеттен 252 миллион теңге қаржы бөлінген. Көлік инфрақұрылымы өткен жылы 34 шақырымды құрайтын 18 көшені жөндеуге 1,5 миллиард теңге қаржы қаралды. Нәтижесінде қанағатты жағдайдағы үлесі 51-54%-ға жетіп отыр. Бұл көрсеткіш өте төмен. Былайша айтқанда енді Сауран ауданы облысының орталығының қасында тұр ғой, облысының орталығы деп айтсақ та болады. Бірақ бұл бойынша бізде жол басқармасы бар. Жол басқармасы осы мәселе бойынша сіздер пысықтансыздар, аудан әкімімен 51% деген өте төмен көрсеткіш. Кездесуде тұрғындар инфрақұрылым, жол, ауызсу, ағын су және өзге де мәселелерді қозғады. Жеке қабылдауда да облыс әкімі тұрғындармен пікір алмасып, мәселелерді шешу жолдарын бірге талқылады. Ағарке Құдайбергенқызы, Рауан Тастанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.